Қабірдегі от. Әкенің сүйікті қызынан басқа ешкімі жоқ. Ол күн қызы ауырып, қайтыс болыпты. Жорлық әке қызын жерлеп жатқанда, қызын бейіт басына түсіріп, қатты құшақтап жылайды. Бишара әкені жұрт зорлық пен қабірден алып шықты. Біраз уақыттан кейін әкесі жылап-жылап үйіне оралды. Қызының жерлеу рәсімі өткеніне сене алмады. Көршілер әкеге көмектесіп, жерлеу шығындарын өздері көтерді. Жерлеу рәсімінен бері бір апта уақыт өтті. Барлық шығынды қайтаруға тырысқан әке Амьянын іздеуге кетті. Бірақ әке Амьянды еш жерден таба алмады. Сосын мұқият есіне алып, қызымды жерге қойған кезде құлап қалған болу керек еді, деді. Келесі күні әке имамдардың біріне барып, қызымның бейтіне түсіп, Амьянымды шығарсам бола ма, деп сұрайды. Имам болады деп жауап берді. Әкесі имамның алдынан шығып, тура зиратқа барды. Ол жерге жеткенде қабірді қазуға кірісті. Бірақ қанша қазғанмен қызының денесі де Амьянын да таба алмады. Біраз уақыттан кейін қызының денесі шыға бастады. Бірақ әкесі қызын көргенде шошып кетті. Кепенмен бірге қызының беттерінің бүйірі, қолдары, аяқтары мен тізелері күйіп кеткен еді. Әкесінің Амьяны да сол жерде жатыр екен. Әкесі бетті үнсіз жауып, өте қорқынышты күйде үйіне оралды. Үйге келе салысымен қатты шаршап, қатты ұйқыға кетті. Түсінде қызын көріп, "Мен қабірде жатқанда сен қайда болдың?" деп сұрайды. "Неліктен кейбір аяқ қолдарым күйіп қалды?" Сонда қыз, "Қабірге кірген бойда періштелер келіп, отты жерге намаз оқу үшін тозаққа апарды," дейді. Бұл жағдай әр намаз уақытында қайталанатын. Әкесі, "Қызым, сенің қандай күнәларың бар? Неге? Сені неге тозаққа апарады?" Сонда қызы, "Мен намазымды уақытында оқымайтынмын. Кешіктірер едім," дейді. Намазын кешіктіргендердің жағдайы осы болса, намаз оқымағандардың жағдайы не болады? Жұмысқа кешігіп келсек, бастықтан ұялып, басымызды салбырататын әрең сөйлейміз. Ал Алланың алдында кешігіп жүргенде осындаймыз ба? Алла дұға тілектерімізді қабыл етіп, күнәларымызды кешірсін. Бұл ғибратты видео көптеген достарыңызға жету үшін лайк түймесін басып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Сау болыңыз.